Мемлекеттік қызмет жөніндегі заң талабына сәйкес жұмысқа кіріскен саяси мемлекеттік қызметкерлер бүгін салтанатты түрде халқа президент алдында ант берді. Олардың қатарында бас прокурор, ұлттық банк төрағасы, президент әкімшілігінің лауазымды тұлғалары, үкімет мүшелері мен өңір басшылары бар. Президент мемлекеттік қызметкерлерге жүктелетін міндет артып, сала мамандарын іріктеу талабы күшейетіндігін алға тартты. Мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға Қазақстан халқына адал қызмет етуге салтанатты түрде ант етеміз. Қазіргі уақытта мынау оңай емес замандарда жұмысқа келіп ант беріп отырсыздар. Менің жариялаған саяси реформалар, жолдау жарияланған, үшінші жаңғырту деп аталатын жолдау Қазақстанның экономикасының жағдайының барлығының бүгінгі заманның талабына сай болу мәселесі. Ол оңай емес, себебі бұрын соңды болмаған жаңа талаптар жоғарғы бүгін өкілдеріне аса жауапты жұмыстар жүктелетінін білесіздер. Егемен елімізге, туған халқымызға қызмет ету бәріміздің перзенттік парызымыз. Еш уақытты ұмытпау керек. Осы мәртебелі мақсат жолында аянбай еңбек ету біз үшін ең бірінші талап болып саналады халықтың алдында. Мемлекеттік қызметтің беделін түсірмеуді ескерткен елбасы алдағы уақытта сала жетекшілерінен тың шешім қабылдап, оны жүйелі түрде жүзеге асыру қабілетті талап етілетінін айтты. Нұрсұлтан Назарбаев ел дамуының жаңа кезеңінде өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту мәселелерін қаузады. Халыққа бизнеспен айналысуды үйретуіміз керек деді. Сонымен қатар мемлекеттік билік тармақтарының арасында өкілеттілікті қайта бөлу ісі үкімет, парламент және жергілікті органдардың рөлін арттыра түсетінін айтып, қызметкерлерге артылған жүктің еселенетінін ескертті. Много видим вопросов, когда государство выделяет из бюджета энное количество средств, каждое министерство защищает и просит: дайте мне, дайте, дайте денег. А когда в конце года мы смотрим, как эти деньги народа использовались, приходится расстраиваться. Использовались неэффективно. Ответственность очень высокая. Хотелось бы, чтобы мы за этим следили. Масштабность и сложность предстоящих задач говорит о том, что мы требования, прежде всего, государственной службы будем поднимать и повышать.